Kımbatlı көрермен, biz bağdarlamamızda jalgastıramız. Bugün bizim merekelik studiyamızda konakta muzikant Orınbasar Jumahanov. Qayırlı taŋ Orınbasar Mirza. Qayırlı taŋ, assalamu aleykum qazaq eli. Bugünkü kelip jetken 22-ci Nawruz merekesi kutlu bolsun. Sizlermen birge osınday Nawruzdı birge qarşı alıp atqanıma öte qoğanıştımın. Sizi de bugünkü Nawruz merekesimen kuttuktaymız. Endi әңгіменің басын өзіңізден бастасақ, жалпы музыкаға қалай келдіңіз? Музыкалық біліміңіз бар ма? Әрине, арнайы музыкалық білімім бар. Мен өзім Қызылқоға ауданы Сағыз селосында туып өскен азаматпын. Сол қара шаңырақта ауылымның Аманбай Өмірев атындағы саз мектебінде домбыра сыныбын бітіріп, кейіннен осы Атырау қаласындағы Дина Нұрпейісова атындағы өнердің қара шаңырағында оқып, тәлім алып бітірдім. Яғни хорда дирижерлік ету мамандығы бойынша. Кейін өз білімімді шыңдау үшін Алматы қаласындағы Қазақ ұлттық консерваториясына оқуға қабылданып, 2020 жылы бітіріп, елге оралып, қазіргі таңда сол Дина Нұрпейісова атындағы Халықтық музыка академиясында оқытушы етіп қызмет жасап жатырмын. Яғни хордан сабақ беремін, жаңағыдай дирижерлік ету сияқты пәндерден оқытушымын қазір. Ал үйдегілерден, анаңыздан, мүмкін әкеңізден осы бір қасиетті арған деп айта аласыз ба? Әрине, менің әкем сазгер, композитор. Сол кісіден бізге өнерді арған, сол кісінің жолын жалғастырайын деп кішкене кезімізден сол кісінің айналысқан музыкаларын тыңдап өскеннен кейін бізге өнерді жалғастыру, өнерді сүю өте маңызды болды. Сол кісінің арқасы әкем Әбдіғапар Темірханов деген кісі, сазгер. Әкесінің жолын жалғастырғысы келген ұлына қарсы болған жоқ өнер жолын таңдауға? Жоқ, қарсы болған жоқ. Егер сен шын жақсы көріп тұрсаң, шын өнерге жаның ашып тұрса, сол жолда болғаның абзал деп ақ батасын беріп, сол өнерді қолдадым мен. Ал қазіргі таңда шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар бар? Қазіргі таңда менің шығармашылығымда 10-нан аса әндерім бар, өзімнің шығарған әндерім. Мен өзімді композитормын деп айтпаймын, себебі композитор деген ол Бетховен, мен үшін Моцарт сияқты ұлы адамдар композитор бола алады. Ал бір 4-5 нотының басын қосып, мен композитормын деп айтатындарды мен өз басым оған қарсымын және де келіспеймін. Себебі біз сазгерміз. Себебі біздің өзіміздің ойымыздағы әуенді ыңылдап, дайындап, біз шығара аламыз да. Сондықтан біз қазіргі таңда композитор аз деп айтуға болады. Композитор Қазақстанда Төреген Мұхамеджанов сияқты ұлы тұлғаларды айтуға болады. Композитор себебі ол кісілер да. Ал біздердің шығарып жүрген бұл әуендеріміз ол сазгерлікке жатады негізінен. Менің өзімнің қазір 10-нан аса әнім бар. Сол әндерімді бір альбомға жинақтап, соны бір жарыққа шығару және де профессионал тұрғыда нотасын, сөзін бәрін дайындап, әзірлеу сол менің қазіргі басты жоспарымдағы құндылықтардың бірі деп айтсам болады. Яғни әннің әуенін жазасыз, иә? Әуенін жазамын, иә. Әннің сөзін кім жазады? Әннің сөзін осы жергілікті ақындар, Ерболат Қарағойшы, менің досым, көбіне сол жігіт жазады. Одан қалды өзіміздің ауылдағы аға апаларымыз және де замандастарымызға мен ұсынамын. Әннің, яғни айтады ғой, характерін аша алатын, мағынасын аша алатын адамдарға ғана беріп, былай тапсырыс беріп, өтінемін жазып беруін әннің тарихына байланысты. Ал көбіне әуендеріңіз қандай бағытта? Мүмкін классика бағыты ма, мүмкін заманауи бағытта ма? Лирика, яғни лирика деп айтсам болады. Өзіміз, мен өзім лирикаға жақын болғаннан кейін жай әндер көбіне мен шығарамын. Онан кейін тақырып ән шығарғаннан кейін енді ол әртүрлі болғаны дұрыс болады. Океанаға арналған әндер болу керек, ішінде отанға, елге, жерге деген сияқты әртүрлі тақырыптарды қамтып шығарып жүрмін енді өзім. Ал махаббат тақырыбында әндер бар ма? Әрине, иә. Бірнеше әндерім бар. Көбісі сол басым бөлігі махаббат туралы өкіледі. Жалпы өзіңіздің шығарған әндеріңіз жеке өміріңізбен байланысты ма? Енді ән шығарғанда адам ішкі жан дүниесінен шығарады ғой. Өзінің ананың бір баланы өмірге әкелген сияқты, ол да бір өзің үшін ыстық болады. Себебі ол сенің өзіңнің жан дүниеңнен шығып тұрғаннан кейін. Әрине, менің өміріммен ол тікелей байланысты болады. Көңіл күйіме байланысты болады. Бір кейде құлазығанда әуен шығарғым келеді. Мысалы, бір әннің тарихын бізге айтып бере аласыз ба? Айтып бере аламын, иә. Менің бір өзімнің бір басымнан өткізген оқиға бойынша бір ән шығарған болатынмын. Вот мысалы, сол әнді мен бір ай толғаныста, кәдімгідей мен өзімнің басымнан кешірген оқиғаларымдың барлығын
жинақтап түсіп, Ерболатты шақырып, Ерболат осындай-осындай жағдай болды менде, осындай характерін қалай ашсақ болады деп. Екеуміз біраз отырып ақылдасып, оны бірақ құпия қылып жарыққа шығармай, тікелей сол адамға ұсындық. Сол адаммен байланысты болғаннан кейін. Орындаушыны қайдан табасыз? Көбіне қасымда менің жақсы, талантты әншілер бар. Соларға ұсынам. Себебі мен Алматыдағы әншілерге ұсынуды білем. Бірақ егер ән жақсы болып, ол кісінің бағын ашып атса, неге мен өзімнің қасымдағы жігіттерді көтермеске деген? Неге біздің? Олардың айтып жүрген әндерін себебі мен қасымдағы жігіттерді айталады. Олардай керемет дауыстар. Олардың ең ұтатыны тек атағы. Сол жерде жүргені ортада. Үлкен өнер ордасы ғой Алматы. Сол жерде жүргендіктен оларға ұсынып мен өзімнің қара басымды ойлап шығып кетуіме де болады да. Себебі мен шығарған әннің аты осы кісі деп айтатындай қылдырып. Бірақ мен олай емес. Мен көбіне айналамды қамтып бірге шыққым келеді да. Музыкант болмағанда орынбасар кім болар еді? Мен спорт жақсы көремін. Мен егер музыкант болмасам, спортпен айналсасыз ба қазір? Спортпен айналсам. Қандай? Футбол, мен мысалы көбіне ойнайтын, мен дзюдомен айналыстым. Күреспен яғни. Мүмкін сол спорттан көреді. Мен кішкене күнімде сол күреске қатысып жүргенімде рұқсат қағазы керек болды әкемнен. Сол кезде әкем маған қарсы болып, не істейсің, дене мүшеңді бір жерін шығарып аласың. Оған біз жауап береміз кейіннен. Спортқа үйдегілер қарсы болды. Қарсы болып, кейіннен мен сол өнер жолын таңдап, сол армияға қарай кетіп қалдым. Бірақ мен өзім болып атқан спорт жаңалықтарын, футболды міндетті түрде көремін. Жібермей қарайсыз. Жібермей, кәдімгі фанаты болып көремін. Мүмкін сол спортты өнерден кейін жақсы көремін, сол мүмкін спортшы болатын шығармын деп ойлаймын, егер болмағанда өнер адамы. Білуімше, пианинода ойнайды екенсіз, иә? Иә. Қайдан үйрендіңіз? Пианиноны осы Динана Писова колледжіне оқуға қабылданған кезде біздерге жалпы пәндердің ішіне кіреді фортепиано үйрету сабағы. Содан үйрендім, және де менің өзім мамандығым да сол пианинмен тікелей байланысты болғаннан кейін сол кісілердің сонда оқытқан мұғалімдердің үлкен пайдасы дейді. Солай ойнай алуымның себебіне. Қазіргі таңда енді музыкалық аспаптардың көмегімен, жалпы сүйемелдеудің көмегімен ескі әндер жаңарып, жаңа форматқа шығып жатыр, иә? Бұған көзқарасыңыз қалай? Көзқарасым өте жақсы. Себебі сол кездегі әндерді қарап отсаңыздар, өте керемет мағыналы, өте құнды әндер. Сол әндердің, яғни әуені өзгермейді, шығып атқан тек жанры өзгеріп отырады да. Оны қазіргі заманауи дейді, сол көзқараспен қарағанда ол өте жақсы естіледі, жақсы қабылданады. Кейін сол кездегі әке анамыздың кезіндегі әндер ғой. Сол кездегі әндердің өзі де жақсы, солай ол кісілерге сағынышпен жетіп атса, неше жаман. Қарсылығым жоқ, дұрыс. 2022 жылы «Мир турецких сериалов» атты бір концертке хор ұжымы болып қатысыпсыздар, иә? Осы сапарларыңыз туралы айтып бере аласыз ба? Астана қаласынан келген, яғни БН деген оркестр бар, симфониялық оркестр. Ол біздерді хорды қосуды бізге өтініп хабарласқан болатын. Біз мында Атырау музыка колледжінде мен өзім хордан сабақ беріп, яғни хор жетекшісі болып есептелемін. Хормейстер деп айтады музыка тілінде. Сол біздерге өтініш жасап, сол хорды дайындап, әлемдегі түрік сериалдарының ең үздіктерінен құралған саундтректі бізге орындауға көмектесіңіздер дегеннен кейін біздер қарсылық білдірмей соған қуана келісіп дайындап өте жоғары деңгейде біз халықтың көңілін шығатындай етіп өнер көрсеттік. Сол жерде барлығы өте жақсы қабылдады. Атырау қазір сол бағытта көп нәрсе жасалып жатыр ғой. Саундтрек деген оркестр тірі музыкаға көшсе жақсы. Енді ол түрік телехикаялары болғасын жерде әртүрлі музыкалық аспаптар міндетті түрде болған шығар. Әрине, түріктің аспаптары болды. Ситар сияқты инструменттері, яғни біздің домбырамыз сияқты, олардың да өзінің ұлттық аспаптары бар ғой. Соларды қосып өте бір ерекше әсерде болдық. Оны көп болды ғой біздің халық тыңдамағалы ондай басқа аспаптарды. Яғни скрипканың өзін біз аз тыңдаймыз Атырауда. Бізде симфониялық оркестр жоқ, бізде көбіне халық оркестрі екі-үшеуден бар ғой. Сондықтан адамдар жаңағыдай сондай симфониялық әуенге, симфониялық музыкаға. Бір орындаушының ішкі толғанысын шығаратындай өте керемет аспаптар дейсіз, иә? Бүгін енді біздің студиямызға гитараңызды алып келіпсіз, иә? Қонаққа де сұрасақ сіздер? Әрине. Мен өзімнің әкемнің, әкем айттым ғой жаңа композитор, ол да ән шығарады деп.
сол кісінің бір ауылға қайтып келем деген бір тамаша әні бар еді. Сол әнді орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Қымбатты көрермен, бүгінгі біздің мерекелік студиямызда композитор, музыкант Орынбасар Жұмахановтың орындауында музыканың атауы ауылға қайтып келем деген. Ауылға қайтып келем. Сағи Жиенбаевтың сөзіне жазылған Әбдіғаппар Темірхановтың әні ауылға қайтып келем. Шалқып ән салам, көз алмай жасыл белеңнен, алыстау жүріп аңсаған, ауылға қайтып келем мен. Ақ қаздар ұшып барады, аспанда шырқап өлең. Аралап туған даланы, ауылға қайтып келем. Ақ қаздар ұшып барады, аспанда шырқап өлең. Аралап туған даланы, ауылға қайтып келем. Жүреді заулап бейікте, жағасы майса көлі көк. Аспаны оның бейіктеу, даласы да кеңірек. Ақ қаздар ұшып барады, аспанда шырқап өлең. Аралап туған даланы, ауылға қайтып келем. Ақ қаздар ұшып барады, аспанда шырқап өлең. Аралап туған даланы, ауылға қайтып келем. Бәрекелді, даусыңыз өте керемет екен. Біздің ауылымызды сағынып жүрген көрермендер болса, ауылға деген сағынышын бір басты деп ойлаймын. Біздің енді мерекелік шығарылымда көрермендерімізге бір арнау тілегіңіз болса. Қазақ елінде осындай ұлттық құндылықтарды дәріптейтін біздің телебағдарламаларымыз көп болса екен. Өзіміздің жергілікті сазгерлерді, өзіміздің ақын жаңағыдай жазушыларымызды осылай өзіміз көтермесек, бізді ешкім келіп даладан көтермейді, солай емес пе? Сондықтан осылай Қызылқоға ауданы бар барлық аудандардағы ұлы тұлғаларды дер кезінде жаңағыдай осылай жарыққа шығарып дәріптесек, біздің өнеріміз ешқашан сөнбейді деп ойлаймын. Сондықтан осылай аспанымыз ашық, жылдан жылға наурыздан наурызға жете берейік, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Сізге де шығармашылығыңызда үлкен сәттіліктер тілейміз. Әрдайым көрермен көзайымы болып жүре беріңіздер. Рахмет, әмин. Қымбатты көрермен,